Құрметті халайық, таңның атысымен тәулік бойы бізге жететін үздіксіз хабар өкінішке орай бейне бір соғыс майданынан түскен хабар іспеттес. Көзге көрінбейтін жау ковид індетінен әлемде бүкіл адамзат зардап шегуде. Індет жұқтырғандардың саны 10 миллионға жуықтаса, көз жұмғандар саны 1,5 миллионға жетіп қалды. Оның ішінде елімізде де жағдай күнбе күн күрделенуде. Жалған ақпарат таратушылар да тыным табатын емес. Кімге еріп барамыз, қайда кетіп барамыз? Ата бабаларымыз ұрпағына ақылдарын дарытып, неше бір заман бойы ұрпағын сақтап келеді. Жердің киесі бар, ақылдының айтар сөзінің жүйесі бар деген үкіметтің халық денсаулығына күнделікті қамқорлығы аз емес. Медицина қызметкерлерінің халық үшін жан пейде болғандар өкінішке орай саны азаятын емес. Мәселе халық арасында заңды карантин талаптарын қасақана орындамай аурудың өршуіне себеп болушылар көбейді. Үкімет тарапынан оқыс жағдайға себеп болған азаматтарға қылмыстық құрамы болу себепті іс қозғауды бастап кетті. Халық батыры Бауыржан Момышұлы ағамыз айтқандай, заңға бағынған құл емес, о халқым, сіздерге айтатыным, жақындарыңа жанашыр болыңыздар.